Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Білім және ғылым министрін жекпе-жекке шақырған депутат Бекболат Тілеухан енді оның орынбасарын өз кабинетіне шақырды. Мәжілісменді мектепке дейінгі даярлық тобына бара алмай қалған балалардың мәселесі мазалайды. Мектепке дейінгі оқыту қызметінің сапасы мен қолжетімділігін арттыру тақырыбына арналған дөңгелек үстелде балабақша проблемасы талқыланды. Бүгінде Қазақстанда 160 мыңнан астам балабақшаға қол жеткізе алмай отыр. Жалпы 3 жас пен 6 жас аралығындағы балалардың 65,8% ғана балабақшамен қамтылған. Ал білім министрлігі 2019 жылы еліміз бойынша балабақшамен қамту 100% шешілет деген таудай уәдесін алға тартып отыр. Тілші репортажынан. Бала бақша проблемасы жылдан жылға өршіп, үлкен шешімі табылмай тұрған мәселеге айналды. Үкімет қанша мемлекеттік бала бақша салып қарық қылғанмен, кезекте тұрғандар саны азаяр емес. Бүгінде еліміз бойынша 3 жас пен 6 жас аралығында балалардың 65,8% ғана бала бақшамен қамтылған. 160 мыңнан астам бала бақшаға бара алмай отыр, дейді депутаттар. Ал білім министрлігі 2 жылдан соң бала бақша мәселесі мүлдем жойылады, тапшылық болмайды деген уәдесін алға тартады. Осы мақсатта 2019 жылға дейін 1631, оның ішінде 970 жеке меншік мектепке дейінгі үйім ашылатын болады. Нәтижесінде біз 3-6 жастағы балаларды мектепке дейінгі үйіммен толық қамтуға қол жеткізген боламыз. Бүгінгі күні республикамызда 807 бала құрымен 9410 мектепке дейін үйім, оның ішінде 2036 жекеменшік мектепке дейін үйім жұмыс істейді. Алайда вице-министр айтқандай, мемлекеттік жекеменшік есебінен балабақшылар саны өсіп жатқанымен, көлеңкелі түрде кәсібін өрбітіп отырған шағын бақшалар мәселесі ескерусіз қалуда. Бүгінде 5-10 баладан жинап алып, көлеңкелі бақша ашып алғандар көбейіп кеткен. Алайда құзырлы орган тарапынан қадағалау жоқ. Ондай бақшаға барып жүрген баланың қауіпсіздігі сақталмаған. Санитарлық норма деген мүлдем жоқ. Мемлекеттік бақшаға кезек күтіп шаршаған ата-аналар баласын жекенің қолына тапсыруға мәжбүр. Балабақша қауымдастығының өкілі көлеңкелі шағын балабақшаларды анықтауға жетті. Любая жалоба в интернете появляется, да? Ғаламторда санитарлық норма сақталмаған деген шағымдар жиі жазылады. Ал құзырлы органдар тіркеудегі балабақшаларды ғана тексереді. Негізінде бала қауіпсіздігі сақталмаған жағдайлар көбінесе көлеңкелі, заңсыз жұмыс істеп жатқан шағын бақшаларда орын алады. Ондай бақшалар өте көп. Олар пәтерлерде, коттедж үйлерде ашып алған. Өз кезегінде депутат Тілеуханды даярлық тобына бара алмай қалған балалар мәселесі мазалады. Себебі балалардың бәрі бірдей дайындық тобының өте алмай қалатын жағдай көп кездеседі. Ал даярлық топта әліппен оқымаған бала бірінші сыныпта ана тілін қалай оқиды. Кезінде білім министрі Ерлан Сағадиевті әліппешін сынға алып жекпе-жекке шақырған мәжілісмен бұл жолы оның орынбасары Сұханбердиеваға қолқа салды. Өз айғайлай-айғайлай қасқырдан ұят болды тояды. Оны бір жекеме-жеке кездесерміз, қазір мен жерде енді бұқаралық ақпарат құралдары негізгі әңгімені басқа жаққа бұрып әкетеме де онша тереңдегім келмейді. Тағы да бір мына оқуға байланысты басқаша кабинетте жекпе-жек кездесе жатырмыз. Жоқ, енді білмесе де алады, білсе де алады. Оны әрине ол деген заң білмесе де алады. Конечно, оны білмесе алғанның бір қиын нәрсесі, бірінші бала әліппе деген нәрсені көрмей келеді ғой. Тағы да бұл жерде әліппенің бас қылтиып, бұл проблема тағы шығайын деп тұр ғой. Біздер қазір де осылай ғой. Біздер білмейтін баланы алып, біз бәрібір де дайындаймыз. Разноуровневый подход. Бірінші класта ана тілімен бір қатар әліппені параллельно оқитын бола ма? Иә. Қиындау. Жақсы енді, кейін тағы да көрейік. Балабақша тапшылығымен қатар кадр тапшылығы орын алуда. Ол жалақының төмендігінен. Вице-министрдің дерегінше бүгінде еліміздің мектепке дейінгі ұйымдарында 84 мыңнан астам педагог еңбек етуде. Ал балабақша тәрбиешісінің жалақысы 35 мың теңге мен 55 мың теңге аралығында. Ал оның көмекшісінің айлығы небәрі 25-30 мың теңге ғана болады. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жол жүру ережелері бойынша айыппұлдар көлемі төмендетілуі мүмкін. Парламент қабырғасында жол қозғалысы туралы заңға өзгерістер енгізу туралы заң жобасы қаралып жатыр. Жоба аясында жолдың қарама-қарсы жолағына шығып кеткені үшін жүргізуші куәлігінен айыру жазасы енгізіледі. Бұл орайда да қарама-қарсы жолаққа шығып бұрылыс жасаған жүргізуші куәлігінен айырылады. Заңда мотоциклмен жүріп келе жатқан жүргізуші де жолаушы да мотошлемді киюін міндеттеу туралы талап енгізіледі. Жалпы депутаттар
депутаттар аталған заңға енгізілуі тиіс 120-дан астам түзетуді қарастырған. Нәтижесінде оның 55-і қалып отыр. Заңда жол жүрісі ережесін бұзғаны үшін әкімшілік айыппұлдарды азайту, құжаттарды тексеру барысында көлік жүргізушіге фото және бейне түсілім жасауға рұқсат беру, күндізгі уақытта елді мекендер ішінде жүрген кезде көліктің жақын жарын қосу міндетін алып тастау, ішкі істер органдарының қызметкерлері тоқтатқан жағдайда оның рұқсатынсыз жолаушыларын көліктен шығуға тыйымды алып тастау, жүргізуші куәлігінің жарамдылық мерзімі өтіп кеткен жағдайда қайта емтихан тапсыру талабын алып тастау көзделген. Сондай-ақ жүргізуші куәлігінің мерзімі өткен жағдайда немесе жоғалтып алған кезде қайта емтихан тапсыруға тыйым салынады. Көлікті мас күйінде басқарған мүгедектер де жүргізуші куәлігінен айырылатын көрінеді. 20-25-тен астам түзетулер енгізілген осы айыппұлдарды төмендету үшін. Бірақ та бұл мәселе жан-жақты қаралып, бұл мәселені жаңадан қазір әділет министрлігі заң жобасын жасап жатыр. Осы әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексі бойынша, бүкіл кодекс бойынша жаңағы айыппұлдардың төмендету үшін. Сол заң жобасының ішінде қаралу керек деп біз солай шештік. Биыл Оралдағы Зашаған және Деркөл елді мекенінің тұрғындары барлық санитарлық талаптарға сәйкес келетін таза су қолдануға мүмкіндік алды. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде заманауи электролиздік станцияны іске қосқан. Бұл туралы аталмыш мекеме құрылымында өткен баспасөз барысында мәлім болды. Алайда су арнасының құрал жабдықтары мен су өткізу кәріз жүйелерінің жартысынан көбі тозып біткен. Ал мұны ауыстыру үшін кем дегенде 50 жыл мерзім қажет. Осы және өзге де мәселелер төңірегінде ары қарай тілші тарқатсын. Оралдың сумен қамту және жабдықтау нысандарында өткен баспасөз туры ең алдымен тіршілік нарын тазарту ғимаратынан басталды. Мұнда жайық өзенінен алынған судың тәулігіне 30 мың кубы тазартылып, түрлі химиялық реагенттермен өңделеді. Ғимараттың салынғанына жарты жылдан астам уақыт өткен соң мұндағы құрылғылардың тозуы да ғажап емес. Мекемені қайта салу судың сапасының артуына септігін тигізеді. Кез келген уақытта су мен қамту құралдарының істен шығып қалуы да ғажап емес. Сондықтан жаңадан заманауи станция салу қажет. Қала тұрғындарының 50%-ын ауыз сумен қамтып отырған мекеме қызметкерлері тіршілік көзінің құрамы мен химиялық қоспаларының деңгейін сағат сайын бақылауда ұстаймыз дегенді айтады. Ал осыдан 2 ай бұрын ғана іске қосылған заманауи электролиз станциясында су қауіпсіз натрий гипохлориді арқылы зарарсызданады. Тазартудың мұндай әдісі бірте-бірте Оралдың жерасты су жинау және су тазарту құбырларына да жетпек. Сорғыш станциядағы су 12 мың текше суға арналған. Әзірше су тапшылығы мәселесі күн тәртібінде тұрған жоқ. Су болса, өздеріңіз көрген станциядан осы жинау станциясына келіп түседі. Қаңтар айынан бастап электролизді құрылғы орнатылды. Бұндай құрылғы облысымызға алғаш рет әкелініп отыр. Кәріз суларының тазарып, жойылуы да осы мекеме құзырында. Мұнда лас суды бірнеше сағаттан тұратын өңдеу жұмыстарынан өткізіп, биотоғанға төгеді екен. Су тазалау ғимараттары, в общем, механическая очистка бөлінеді. Осы естественный биологическая очистка. Механическая очистка вот осы жерде территорияда. А биологическая бізде далада бәрі. Биопрудтар, накопительдер. Күніне 26-27 мың куб су келеді. Кәріз сулары. Күн сайын сонша тазартамыз. Қондырғылар бар анжерде, решеткалар бар, песколовкалар бар, отстойниктер бар. Орал су арнасының тозығы жеткен қондырғыларын жаңарту жұмыстарын шамамен 84 миллиард теңгеде қаржыны талап етеді. Ал бұл 1 миллиардқа жуық қаражатқа 7 нысан жаңғыртылмақ. Бір қуантарлығы қала тұрғындарының аталмыш мекемеге қарыздары жоқ екен. Қонар Мұсағалиева, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК ақ телеарнасы. Ұлы жеңісі үшін қан майданда толарсақтан су кешкен Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне мемлекет тарапынан ай сайынғы жәрдемақылар төленіп тұрады. Ағымдағы жылы мамыр айында жергілікті бюджет тарапынан отан үшін аянбай айқасқан батыр жандар үшін бір реттік төлем мен коммуналдық жеңілдіктер де қарастырылған. Қазіргі таңда Ұлы Отан соғысына қатысушы ардагерлердің саны 51. Сондай-ақ сұрапыл соғыстың салдарынан мүгедек атанған 90-нан астам азамат бар екен. Бүгінгі күні ерліктері Ұлы Отан соғысымен теңестірілген өңір тұрғындарының саны 700-ден асып жығылады. Ұлы жеңістің биылғы 72 жылдығына мерекесіне орай жергілікті бюджеттен Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне 150 мың теңге, Ленинград қоршауының тұрғындарына жергілікті бюджеттен 20 мың теңге, қалада 60 мың теңге, фашистік лагерь тұтқындарына фашистік
лагерь тұтқындарына жергілікті бюджеттен 20 мың тенге, Орал қаласында 60 мың тенге қарастырылған. Сонымен қатар, Лотан соғысының қаза болған жауынгерлерінің қайта тұрмыс құрмаған жесірлеріне жергілікті бюджеттен 20 мың тенге аудандарда, қалада 60 мың тенге, қалада жалпы 15 мың тенге Орал қаласы бойынша қарастырылған. Батыс Қазақстан облыстық мемлекеттік мұрағаты ғимараты өртке оранды. Тілсіз жау мекеменің 4-ші қабатында түнгі сағат 1-лер шамасында орын алған. Қызыл жалында ауыздықтау үшін төтенше жағдайлар басқармасының өрт сөндіру қызметінің 16 арнайы техникасы мен 50-ге жуық жеке құрам жұмылдырылыпты. Абырой болғанда өрттен жапа шеккен азамат жоқ. Орын алған оқиғаға байланысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аталған хабарлама бойынша өрт орнына өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің 16 техникасы мен 50 жеке құрамы жұмылдырған болатын. Аталған өрт бойынша жарақатталғандар мен қаза болғандар жоқ. Оралдық жануарларды қорғаушылар қаңғыбас иттерді аулаумен айналысатын қалалық ветеринариялық станцияның жұмысынан наразылықтарын білдіруде. Бүгінгі таңда бұрын бұралқы иттер жіберілетін Кругозерный елді мекенінде орналасқан оқшаулағыш жабық тұр. Одан алысы еш жерде ит моласы жатыр. Жүйкесі әлсіз адамдар мен балаларға арна тілшілерінің түсірген келесі таспаларын көруге кеңес бермейміз. Марина Киловат – жануарларды қорғау ұйымының мүшесі. Өзін жануарлардың жанашыры санайтын ол, өз басы Кругозерный елді мекенде орналасқан оқшаулағыштан 10 төбетті сатып алған. Айта кетелік, аталмыш орында ауланған иттердің қожайындары іздеп келмейінше ұстайды. Алайда бүгінде оқшаулағыш орынның есігі құлыптаулы тұр. Бұрын мұнда ауланған иттерді ұстаушы еді. Мұнда олар өз қожайындары іздеп таппайынша болатын. Өзім осы жерден 10 шақты итті 4700 теңгеден сатып алдым. Қазір бірде бір төбетті көрмейміз. Соған қарағанда оларды түгелдей өртеп жатыр. Бұл жағымсыз көріністі үлкендер де балалар да көреді. Әрине жүйкелеріне әсер етеді. Қаңғыған иттің өлігі бүтін бір ауылға уайым болды. Ауыл шетінде жатқан мына өлекселер Кругозерный тұрғындарының мазасын қашырған. Тісі ақсиған ақтөс барбостардың мына жатысы ауыл тұрғындарына ерсі көрінеді. Олар ауылдарына іргелі жерде өлекселерді ашық аспан астында тастап өртеп жатқандарға наразы. Көп ұзамай жаз келеді. Кейін өртенген ит өлекселерінің иісі ауылда алып кетеді. Әсіресе бұл кешкі мезгілде орын алады. Меніңше мұндай орындар елді мекендерде алшақ орналасуы тиіс. Шұңқырға салып көміп тастау керек. Ол ашық тастамау керек. Ашық болмайды ғой. Солай. Қалалық ветеринариялық станцияда атап өткенде, биылғы жылы бұралқы иттерді аулауға 20 миллион теңге қаражат бөлінген. Біздер уақытша осылай жасауымызға мәжбүрміз. Себебі қала бойынша ит моласы жоқ. Ауланған иттерді 3 күн бойы сақтап, кейін ұйықтатып өртейміз. Орал Самары тас жолы бойында ит моласын салуға 32 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Жобалық сметалық құжаттамасы сараптамадан өткен соң, мамыр айында ит моласын салу жоспарда бар. Айта кетелік, ит аулау әзірше тоқтатылған соң облыстық клиникалық аурухананың жарақат бөліміне өріп жүрген қаңғыбас иттердің қауіп алуынан зардап шеккен тұрғындар жиі түсе бастаған. Айдана Мауленқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК ақыры екатерінасы. Тазалық денсаулық кепілі, ал шаһардың тазалығы әрбір тұрғынды толғандыратын басты мәселе. Күн сайын 25 техника қаладағы барша қоқыстарды арнайы полигонға апару үшін жұмыстанады. Қала аумағы бойынша қаты заттардың қалдықтарын лақтыратын арнайы контейнерлер саны жеткілікті. Тазалау жұмыстары күн сайын жүзеге асып жатса да, күл қоқыс тастайтын аумақтың өзі үнемі лас болатындығы жасырын емес. Тазалық мәселесіне байланысты қала тұрғындары мен сала мамандарының пікірі қандай? Толығырақ келесі сюжеттен көрейік. Әрбір Орал қаласының тұрғыны үшін шаһарымыздың тазалығы басты назарда екені даусыз. Қаламызда күл қоқысқа арналған контейнерлердің саны жеткілікті. Алайда қоқысты уақытылы жинау жұмыстарында туындайтын мәселелер аз емес. Сала мамандары күл қоқыстарға байланысты туындаған сұрақтардың бірқатарын жіпке тізді. Бүгінде қоқыс контейнерлерінің маңы ми батпақ болғандықтан да тұрғындар тұрмыстық қалдықтарын контейнерге жеткізбестен тастап кететін көрінеді. Оның үстіне көшедегі бұралқы ит мысық қоқысты жер-жерге шашып тастайды. Күніне біз 700-800-ге дейін шаршы метр қатты тұрмыстық қалдық шығарып жатыр қаладан. Айта кетейік, қиындықтарға келсек, ол біріншіден мына контейнерлеріміздің қасына кейбір тұрғындар ірі габаритті
қалдықтар шығарып жатады. Бұл, мысалы, құрылыс қалдықтары болып жатады, ескі жиһаздар, тоңазытқыш, мысалы, газ болсын, түрлі-түрлі нәрселер шығып жатады. Бұл біздің контейнерлерге сыймайды, сондықтан біз сол себептен бөлек болған екі техника, мысалы, трактор мен тағы бір КамАЗ жіберуге тура келеді. Біздің уақытымызды алады ол. Бүгінгі таңда қала аумағында жиналған қоқыстарды арнайы полигонға жинақтау үшін 25 арнайы техника жұмылдырылған. Бұл техника жеткілікті ма? Қала тұрғындарының шаһар іші тазалығына көңілдері тола ма? Бұны Бұқара халықтан сұрап көрдік. Мен оң өзгерістерді байқап жүрмін. Күл қоқыс заттарды тастайтын контейнерлер қалада көп. Оларды үнемі жинастыратын автокөліктерді жиі көріп тұрамыз. Көше мен ауладан күн сайын қоқыстарды шығарып жатқандарын үнемі көремін. Әрине, қоныс тастайтын контейнерлерге кей кездерде жету мүмкін емес болады. Оған ең басты себеп балшық. Әрбір қала тұрғындары тазалық шараларын есте сақтап, оны ұстанса, нұр үстіне нұр болар еді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, сала мамандары шаһар тұрғындарын сенбіліктерге белсене қатысуға шақырады. Ажар Хамитова, Махамбет Хансултанов, Александр Грабарев, ТДК Грека телеарнасы. Күнзіге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі кезескенше аман сау болыңыздар.